Қайырлы кеш, ТДК 42 телеарнасында кешкі қортынды жаңалықтар студияда Жадыра Жандарбек қызы. Алдымен аңдатпаға кезек берсек. Қауіпті індет коронавирустың кең таралуы барысында өкпенің қабынуына шалдыққан науқастар саны да артып кетті. Елордада елбасына ескерткіш қойылды. Батыс Қазақстан облысында жоғалып кеткен 32 жастағы ер адамның денесі табылды. Елорда жаңалықтары. Қауіпті індет коронавирустың кең таралуы барысында өкпенің қабынуына шалдыққан науқастар саны да артып кетті. Елімізде ағымдағы жылдың маусым айында 628 адам тек өкпенің қабынуынан қайтыс болды. Бұл жайында бас мемлекеттік санитарлық дәрігер Айжан Есмағамбетов айтты. Ал Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы жаппай жаназаға жиналып, ас беруге тыйым салды. Өткен тәулікте елімізде 1501 адам коронавирус індетін жұқтырған. Оның ішінде 1005 адамды ауру белгілері жоқ. Жалпы індет бойынша 42574 адам тіркелсе, 14777-сі осы аурудан жазылып шықты. Жаппай ауырып жатқан қазақстандықтар қайсы коронавирусқа, қайсы пневмонияға шалдыққанын білмей дал болуда. Вирустың белгілері бар науқастарда өкпенің қабынуы анықталып, ПТР-тестте теріс нәтиже көрсетіп жатыр. Еліміздің бас санитары осылай болуы мүмкін дейді. Өйткені коронавирус инфекциясы жоғары тыныс жолдарынан төменгі тыныс жолдарына түседі де, сол кезде ПТР-тест оң нәтиже көрсетпейді. Ал өткен айда өкпенің қабынуынан 628 науқас көз жұмған. В целом смертность от пневмонии по итогам 6 месяцев. 2019 жылдың 6 айында 1780 адам, ал биыл жарты жылда 1772 науқас пневмониямен тіркелді. Бірақ осы жылдың маусымында пневмониядан қайтыс болғандар саны артып 628 адам көз жұмды. Ағымда жылдың 6 ай ішінде пневмониямен ауырғандар саны былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 55% өсті, ал маусымда 4 есеге көбейді. Бірақ соңғы кездері пневмония диагнозы қойылған науқастарда коронавирусқа тапсырған тест теріс нәтиже көрсетіп отыр. Осылай болуы әрине мүмкін. Өйткені коронавирус инфекциясы жоғары тыныс жолдарынан төменгі тыныс жолдарына түседі. Сол кезде ПТР-тест оң нәтиже көрсетпейді. Ауруханаға тек ауыр халдегі науқастар түсуде, ал қызуы болса да жағдай орташа науқастар үйінде өз бетімен ем алуға мәжбүр. Ақшаның күшімен керек дәрісін алып емін қабылдауда, ал сол дәрінің өзін дәріханада таба қою мүмкін емес. Денсаулық сақтау министрлігінің басшылығы неше күннен бері дәрі бар, мәселе шешіліп жатыр дегенімен нәтижесін көре алмай отырмыз. Қарапайым парацетамолдың өзі әлі жоқ. Ал ақшасы жоқтар қалай емделеді? Науқастардың өмірі үшін күресіп жатқан дәрігерлердің өзі осы індеттің құрбаны болуда. Қазақстанда 18 медицина қызметкері коронавирустан қайтыс болды дейді бас санитар. Ауырып қалған 492 дәрігерге пневмония диагнозы қойылса, 551-і емін жалғастыруда. Ал коронавирус жұқтырып ауырып қалған экс-министр Елжан Біртановтың жағдайы жақсарыпты. Біртанов инфекциялық стационардан шығып, қазір амбулаторияда емін жалғастыруда. Өздеріңізге мәлім, бірқатар лауазымды тұлғалар індет жұқтырды. Сауығып шыққандарын хабарлап жатыр. Бұл орайда жоғары лауазымды шенеуніктерді емдеудің ерекше тәртібі бар ма деген сұрақ туындайды. Особо порядка по госпитализации чиновников нету. Шенеуніктерді ерекше жағдайда ауруханаға жатқызып емдеу тәртібі жоқ. Барлық мемлекеттік қызметкер, саяси әкімшілік лауазымды тұлғалар ем-домды жұқпалы аурулар стационарында алады. Жағдайының ауырлығына қарай жеңіл және орташа жағдайда науқастар емді үйінде алып жатыр. Мекемелік ауруханаларда жұқпалы аурулармен емдеу қарастырылмаған, сондықтан бәріне ем бірдей жасалады. Айта кету керек, қауіпті індетті жұқтыру отбасылық той-домалақтарда, жаназада ас беру барысында белең алуда. Осы орайда Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы пандемия кезінде жаназа мен құдай ас өткізуге қатысты мәлімдеме жасады. Діни басқарма қазақстандықтарға жаназаға жаппай жинауға тыйым салды. Жаназа намазы мен уағыздың жалпы уақыты 5 минуттан асырмауға, жаназа намазы барысында қол алысып амандаспауға, жаназа намазының сабын түзеген кезде 2 метр қашықтықты сақтауға, қабір басында мәйіт жер қойнауына тапсырылғаннан кейін жамағатты тездетіп қайтаруға, жасы үлкен кісілер, денсаулығы нашар адамдар және жас балалар жаназа намаздарына қатыспауға, қонағасын өткізбеуге, жаназадан кейінгі асты өткізбеуге, немесе отбасы мүшелерімен шектелуге.
Жаназаға тек отбасы мен жақын туыстарынан 30 адамнан артық жиналмау керек. Қандай да бір ас беруге тыйым салынады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Елордада елбасына ескерткіш қойылды. Нұрсұлтан қаласындағы Ұлттық қорғаныс университетінде тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бейнесінен монумент ашылды. Ашылу салтанатын президент Қасым-Жомарт Тоқаев Ақордадан онлайн режимде бақылады. Ұлттық қорғаныс университетіндегі елбасыға арналған монументтің ашылу рәсімі салтанатты түрде өтті. Шілденің 6-сы күні қала күнімен қатар келетін елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың туған күні биыл тұңғыш президент мерейлі жасқа толады. Елорда қала күнін онлайн режимде атап өтуді жоспарлауда. Себебі карантинге қатысты бұл айтулы күнді халық болып көшеде той-тойлап қарсы алу мүмкін емес. Бүгін шаһардағы Ұлттық қорғаныс университетінің алдында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бейнесінен құйылған мүсін қойылды. Нұрсұлтан Назарбаевқа арналған монументтің ашылу рәсімі салтанатты түрде өтті. Айтулы шараға президент Қасым-Жомарт Тоқаев Ақордадан онлайн режимде қатысты. Елбасының монументі ашылсын. Ал Қазақстанның қарулы күштері Назарбаевтың жарлығымен құрылғандықтан елбасының ескерткішін Ұлттық қорғаныс университетінде орнату туралы шешім шығарылған. Мемлекет басшысы Тоқаев елбасының қазіргі Қазақстанның негізін қалаған, егемен еліміздің стратегиялық даму жолын айқындап, халқымызды ортақ мақсатқа жұмылдырғанын атап өтті. Біз еңбегі ерен тұғырлы тұлғамызды ұлықтай алмасақ, елдігімізге сын. Қазақстанның қарулы күштері Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен құрылды. Сондықтан осы монументтің Ұлттық қорғаныс университетінде орнатылуы орынды. Мұны тәуелсіздік жылдары өсіп жетілген өскелең ұрпақтың ризашылығы деуге болады. Тұңғыш президентімізге арналған монумент тәуелсіз Қазақстанның барша жастарға, әсіресе әскер қатарындағы жастарға өнеге болатынына сенемін. Нұрсұлтан Назарбаев қазақ елін 30 жыл басқарып келді, өткен жыл биліктен кететінін жариялады. Өз орнына қалдырған Қасым-Жомарт Тоқаев президенттік сайлауда көп дауыс жинап ел басқаруды қолына алды. Ал Назарбаев бүгінде еліміздің қауіпсіздік кеңесін тізгіндеп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Оралда 2 жасар бала терезеден құлады. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдай департаментінің мәліметінше, оқиға 2 шілде күні сағат 22:15-те Кердері көшесі 172-1 мекен жайында орналасқан 5 қабатты үйдің 36 пәтерінде болған. Анасы ас үйде болған кезде қыз бала ашық тұрған терезенің жақтауына шыққан. Ересектердің қарауынсыз қалған 2018 жылғы бүлдіршін 2 қабатта терезден құлап түскен. Жабық бас мұй жарақатын алып, мұй шайқалған сәби ауруханаға жеткізілді. Жағдайы орташа ауыр. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті ата-аналарға балаларын қараусыз қалдырмауды тағы да ескертеді. Айта кеткен жөн, бұл облыста тіркелген 5 жағдай. 2 қабатын терезесінен 2018 жылы туған қыз бала құлап түсті. Қазіргі таңда бұл қыз Орал қалалық көпбейінді емханаға, ауруханаға жатқызылды. Батыс Қазақстан облысында жоғалып кеткен 32 жастағы ер адамның денесі табылды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің баспасөз қызметінен алынған мәліметке қарағанда, 1 шілде күні Бәйтерек ауданы полиция бөліміне Үлкен Шаған ауылының 1988 жылғы тұрғыны Андрей Шуканың 26 маусым күні үйінен шығып кетіп, оралмағаны жөнінде арыз түскен болатын. Жоғалып кеткен ер адамды іздестіруге полиция департаментінің жеке құрамы жұмылдырылды. Жедел іздестіру шаралары барысында үйдің ауласындағы шаруашылық сарайының жертөле шұңқырынан зорлықпен өлтірілген аталған ер адамның мүрдесі табылды. Жедел іздестіру шаралары барысында үйдің ауласындағы шаруашылық сарайының жертөле шұңқырынан зорлықпен өлтірілген аталған ер адамның мүрдесі табылды. Осы қылмысқа күдікті ретінде осы ауылдың 1984 жылғы тұрғыны анықталып ұсталды. Ол жәбірленушімен бірге арақ ішкен. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазіргі кезде Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99 бабы 1 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде.
Хабарымызды жалғастырамыз. Батыс Қазақстан облысында маусым айында пневмонияның 8 жағдайы өлімен аяқталды. Қазақстанда жаздың алғашқы айында 600 адам өмірмен қоштасқан. Аталған дертке шалдыққандардың саны республика бойынша 4 есе өсті. Осы орайда коронавирус инфекциясын анықтайтын тест жетіспеушілігі қылаң беруде. Оралда пневмония өршіп тұр. Өкпесі қабынғандар қатары осы өткен айдың өзінде 2 есеге артып кеткен. Өкінішке қарай 8 адам қайтыс болды. Жедел жәрдем қызметіне күніне 1000-нан астам қоңырау түсіп жатыр дейді дәрігерлер. Сондықтан облыстық денсаулық сақтау басқармасы науқастарды қабылдайтын күндізгі стационарлардың санын көбейтуді қолға алған. Порядка 95% алдағы уақытта реанимация бөлімінде провизорлық орталық ретінде пайдаланатын боламыз. Себебі жасанды оттегі беретін аппаратына таңылған науқастарға осы бөлімді ем жасалатын болады. Бүгінде 95 науқас облыстық аурухана корпустарында ем алуда. Пневмонияға шалдыққан 16 науқастың жағдайы ауыр. Жалпы бұл стационарда пневмонияға шалдыққандар ғана емес, жедел респираторлық вирустық инфекция жұқтырғандар да ем-дом қабылдайды. Қажет болған жағдайда ауруханаға жатқызылады. Мұндай күндізгі стационарлар алдағы уақытта да көбейетін болады. Начались просто массовые вспышки. Бір адам 20 адамға дейін инфекция тараталады. Сол себепті топталу өте қауіпті. Барлық басқосулардан бас тарту керек. Әр адам өз-өзіне жауапкершілікпен қараса дейміз. Маскасы жүрмеу керек. Дәрігерлерге үміт тарту бір бөлікте ауырмау үшін әрекет ету бір бөлік. Бүгінгі таңда облыс бойынша коронавирус инфекциясының 2935 жағдайы тіркелген. 70-ке жуық науқастың жағдайы ауыр. Ауруға шалдыққан 21 сәбидің жағдайы орташа деңгейде. Жасанды өкпе желдеткішіне 10 адам қосылған. Коронавирус ауруынан 10 адам қайтыс болды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында қосымша провизорлық және жұқпалы аурулар ауруханалары ашылады. Бүгінгі күні дәрі-дәрмектер тапшылығын азайту үшін облысқа жаңа препараттар партиялары жеткізілуде. Талап акционерлік қоғамы дәріханаларына 300 мың парацетамол, 45 мың пакет ацетил салицил қышқылы, Стоффарм жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің дәріханаларына 2 мың цефтриаксон, 1000 дана цефтри, 150 дана нөмірі 50-інші грапринасин алынды. 4-ші шілде күні Медсервис Плюс жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне 75300 дана антибиотик жеткізілген екен. Халықты дәрі-дәрмекпен қамту үшін белгіленген бағамен ғана бір адамға 5 данадан артық сатпау туралы келісім жасалған. Бактерияға және вирусқа қарсы препараттар тек дәрігердің келісімі бойынша ғана сатылады. Дәрі-дәрмек бағасының негізсіз өсуін арнайы жұмыс тобы бақылайды. Сонымен бірге көпбейінді қалалық ауруханада қосымша 140 орындық инфекциялық аурухана ашылады. Ал облыстық аурухана жанында да жергілікті кәсіпкерлердің қолдауымен 130 орындық провизорлық аурухана жұмыс істемек. Сондай-ақ аудандардағы жұқпалы аурулар ауруханаларында да орындарды көбейту жұмыстары басталған. Бұл корпус емхана ретінде салынды, құрылыс жұмыстары аяқталды. Бүгін тазалап жуып жатырмыз. Ертең қолданысқа береміз деп жоспарлап отырмыз. Барлығы 50-ге тарта жұмысшы еңбек етті. Осыған дейін карантиндік аурухана ретінде пайдалануға жоспарланған облыстық аурухананың 2-ші корпусында 130 орындық провизорлық ғимарат ашылады. Сондай-ақ бұрынғы нөмірі 2-ші перзентхана базасында қосымша аурухана және КПО қаражаты есебінен жұқпалы аурулар ауруханасын ашу мәселесі қарастырылуда. Пятиэтажное здание. На сегодняшний день оно будет перекрыто. Коронавирус инфекциясы жұқтырған науқастарды біз ай жарым уақыттан бастап емдей бастадық. Препараттар мен қажетті құралдар бар. Енді жақын арада жаңа ғимаратты емдеу ісін бастамақпыз. Бүгін 100-ге жуық науқас осы аурухана корпустарында ем алуда. Жедел жәрдеммен түскен науқастардан талдаулар алып, жағдайлары қиын болса инфекциялық ауруханаға, жағдайлары орташа болған кезде үйде емделуге жібереміз. Дәрігерлер тұрғындарды өзін-өзі емдеуге, ауру белгілері пайда болған жағдайда емханаларға хабарласып, ем туралы ұсыныстар алуға шақырады. Бүгінде медициналық кадрлар мен оттек концентраторының жетіспеушілігі үлкен проблема болып отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпар, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында мал ұрлығымен айналысқан қылмыстық топ 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Баукеспелер шаруаларға 4 миллион теңгедей материалдық шығын келтірген. Сотталған қылмыстық топ Ақжайық пен Қазталов аудандарының маңында заң бұзған. Олар 12 бас малды ұрлапты. Прокуратура қызметкерлерін таратқан ақпаратына сүйенсек, барымташылар бұрын сотталмаған. Қазталов ауданының соты баукеспелерді 5 жыл бас бостандығынан айыру туралы үкім кескен. Соттың шешімі әлі заңды күшіне енбепті. Сәуір айында малдарды ұрлаумен байланысты бір қатар қылмыстар жасаған үшін 3 адамнан құрайтын бір топ ұсталды. Аталған топ Ақжайық және Қазталов аудандарында алдын ала сөз байласып, 6 эпизодтық мал ұрлығын жасаған. Нәтижесінде жәбірленушілерге 4 миллион теңгеден астам материалдық залал келтірілген.
30 маусым 2020 жылы айыпта үкімімен аталған тұлғалар мал ұрлығы үшін 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Соттың үкімі заңды күшіне енген жоқ. Бүгін Жәңгір-хан көшесінде жол көлік оқиғасы орын алып, салдарынан әйел адам түрлі дене жарақаттарымен облыстық ауруханаға түсті. Жәңгір-хан көшесі бойымен қозғалып келе жатқан Nissan жеңіл автокөлігін Мөңкейұлы көшесінен шыққан жол талғамайтын көлік соққан. Ал жәбірленуші Nissan көлігінің алдыңғы орында отырған. Оқиға таңғы 9:30 болыпты. Жедел жәрдем қызметі 8 минутта жеткен. Оқиға орнында жол полицейлері жұмыс жасап, жол талғамайтын көліктің иесі жылдамдықты асыра пайдаланғанын және оған жол бермегенін айтты. Кінәлі тұлға анықталуда. Молодежный айылдамасы тұсындағы орын алған жол көлік оқиғасынан әйел адам зардап шегіп ауруханаға жеткізілді. Тәртіп сақшылары болса, жаз маусым басталғалы бірнеше жол көлік оқиғасын болғанын баяндайды. Бүгінгі оқиға сағат 9:30 тіркелді. Сақ болыңыздар. Урал қаласы тұрғынның 8 миллион теңге ақшасын алаяқтар шешіп алған. Өздерін банк қызметкеріміз деп таныстырған белгісіз біреулер қала тұрғынын оп-оңай алдап, шоттағы бар ақшасын сыпырып алыпты. Өкінішке орай, оралдықтардың ішінде интернет алаяқтарының құрбаны артып отыр. Бұл туралы қалалық полиция басқармасының бастығының орынбасары Нұрлан Бесенов мәлімдеді. Жыл басынан бері Орал қаласы бойынша 302 алаяқтық фактісінің тіркелгенін, соның ішінде 148 факт интернет алаяқтығы бойынша болғанын айтты. Онлайн сауда қызған уақытта алаяқтар интернет арқылы ақша табуының оңай жолына көшкен. Олар көп жағдайда өздерін банк қызметкер ретінде таныстырып, сіздің шотыңызды дереу бұғаттау керек. Ақшаңызға қауіп төніп тұр деп, тұрғындардың сеніміне кіретін көрінеді. Олар осылайша адамдардың барлық төлқұжаттарындағы ақпаратына қол жеткізіп, банктің құпия сөзін, пин-кодын біліп алып, шоттағы ақшаны шешіп, ізін суытып отырады, дейді Нұрлан Бесенов. Осындай алаяқтық фактілерді көбейіп кетуіне байланысты полиция халықтан өте мұқият болуды. Ешқандай жалған қоңырауларға алданбауды, өздері туралы ақпаратты ешкімге бермеуді сұрайды. Орал қаласы бойынша жыл басынан бері 19 алаяқ ұсталған. Өкінішке орай, бұл алаяқтарды ұстау жұмысы да біраз уақыт алады. Себебі олар басқа қалада, басқа елде отырып жұмыс жасайды. Мәселен, жоғарыда атап өткен 8 миллион ақша шекара асып кеткен. Полиция тұрғындарына қарапайым 5 ережені есте ұстауды сұрайды. Первый это никому, самое первое. Ең қарапайым ереже төлқұжаттағы ақпаратты ешкімге бермеңіз. Екіншіден, өзіңіз туралы ақпаратты банк картасының нөмерін, пин-код, құпия сөздерді ешкімге айтпаңыз. Банк қызметтерінде сіз туралы ақпарат бар. Олар қоңырау шалып, ондай ақпарат сұрамайды. Егер банктен міндеп сіздің құжаттарыңызды сұраса, бұл алаяқтың әрекеті. Үшіншіден, артық пайда табамын деп ойламаңыз. Сізге Ойлекстан, Крыша, Кизеттен хабарласып, базарда 40 000 тұрады. Мен 20 000-ға беремін деуі мүмкін. Алданбаңыз, ақша жібермеңіз. Төртіншіден, тауарды қолыңызға алмай тұрып, ешқашан ақша аудармаңыз. Бесіншіден, несие тарихын дұрыстап беремін, банктен несие алуға көмектесемін деген уәделерге сенбеңіз. Бұндай сөздерді уәделерді тек алаяқтарған айтады. Мұқият болыңыздар. Еліміздің аумағында жас отбасыларға арналған жаңа бағдарлама іске қосылды. Аталмыш бағдарламаға барлық жас отбасылар және отау құрғандарына 3 жылдан аспаған ерлі зайыптылар қатысады. Бағдарламаның шарттары туралы толығырақ арна тілшісі Ажар Хамитованың материалында. Жас отбасылар үшін қуанышты жаңалық, елімізде жас отау тіккен жандарға арналған жас отбасы атты бағдарлама іске қосылды. Аталмыш бағдарламада ерлі зайыптылардың жасына қарамайды. Жас отбасыға қатысу үшін ерлі зайыптылардың заңды түрде отау құрғандарына 3 жылдан аспауы керек. Жас отбасы бағдарламасын арқылы үй алу үшін некесін қиған азамат және азаматшалар бір жылдан және одан жоғары мерзім ішінде өзінің жинақтарын жинақтап, және де бағалау көрсеткішін 5-тен төмен болмау керек бағалау көрсеткіші. Және де тағы да айта кететін жағдай, осы жас отбасы бағдарламасы арқылы алатын, несие алатын біздің клиенттеріміз, олардың барлығы да жас ерекшеліктеріне шектеу жоқ. Ең бастысы, неке қиғанына 3 жыл аспау керек. Жас жұбайларға жаңадан депозит ашып, үйдің 50% құнын жинау шарт, 1 жылдан кейін 6%-мен несие рәсімдеуге болады. Жас отбасы бағдарламасы арқылы несиеге өтінім беретін азамат-азаматшылар, олар
екі жақты бірдей жинап бастауына болады. Яғни ерлі-зайыптылардың азаматы, я азаматшасы екеуі бірге келіп, отбасылық пакетін ашып, осы несиені алу үшін депозит жинақтап бастайды. Депозитке банк тарапынан 2% пайыздық мөлшерлеме сыйақы төленеді, және де мемлекет тарапынан 20% 200 МРП-ден кем сомасына, 200 МРП-ға дейінгі сомасына мемлекеттік сыйақы беріледі. Бағдарламаға қатысушылар үйдің жартақшасын жинап, бағалау көрсеткішін 5 балға жеткізгеннен кейін жаңа үйден немесе екінші нарықтан пәтер әлде жер үй алуға несие ала алады. Мамандар құжаттарды тапсыру үшін ерлі-зайыптылардың төлқұжаты мен неке қиғандығын растайтын құжат қажет дейді, және банк қызметкерлері ерлі-зайыптыларға екі шот ашып қаражат жинауға кеңес береді. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК Ақ телеарнасы. Пәтер хаус тұрғын үй құрылыс кооперативі қалаған пәтеріңіз бен баспанаңызды қысқа мерзімде сатып алудың ыңғайлы бағдарламасын ұсынады. Пәтер хаус кооперативі тиімді бағдарлама аясында кезекте тұрған өз тұтынушыларын баспана мен көлікке қол жеткізу бақытымен қуантып, ұмытылмас сәтке бөледі. Кезекті баспаналы болған қала тұрғындарын қуанышына әріптестеріміз ортақтасты. Толығырақ сюжетте. Пәтер хаус тұрғын үй құрылыс кооперативі Қазақстан нарығында жұмыс жасағанына бір жылдан асқан. Осы уақыт ішінде 50 тұтынушы өз армандарын жүзеге асырып көптен күткен баспаналарына ие болды. Бағдарлама баспана аламын деген жандарға өте тиімді. Тиімді бағдарламаның арқасында пәтер сатып алған жандардың ішінде Қарлығаш Дүйсеғұлова да бар. Бір айдың ішінде үш комнатты үйімізді алдық. Құдайға шүкір. Қуаныштымыз, балапандарым бақытты, улап-шулап, пәтер хаусқа барып, ақшаларын салып, біз сияқты осылай көп балалы аналарға алсын деп тілектестігімді білдіремін. Пәтер хаус тұрғын үй құрылыс кооперативі көлік алам деушілерге де тиімді бағдарлама аясында қолғабыс етіп келеді. Өйткені осы кезге дейін 9 тұрғын жаңа темір тұлпарға ие болыпты. Кто хочет приобрести квартиру, частный дом. Бүгін біздер жаңа бағдарлама бойынша пәтер алған көп балалы отбасын құттықтап келдік. Олар пәтер хаус тұрғын үй құрылыс кооперативі арқасында 3 бөлмелі пәтерге ие болып отыр. Жаңа бағдарлама бойынша бастапқы жарнасыз автокөлік алуға, баспаналы болуға, тіпті өз үйіңізге жөндеу жұмыстарын жүргізуге болады. Тек көңіліңіздегі темір тұлпар мен пәтер құнының 5% жинасаңыз болғаны. Біз сіздерді күтеміз. Пәтер хаус тұрғын үй құрылыс кооперативі Батыс Қазақстан облысы әділет департаментінде мемлекеттік тіркеуден өткен. Домбыт ауданы, Алмазов көшесі 71 және Жеңіс шағын ауданы 15-1 мекенжайы бойынша сіздерді күтеді. Немесе 8-771-014-66-33 байланыс телефон арқылы хабарласа аласыз. Құрметті көрермендер, кешкі қорытынды жаңалықтар легі осындай болды. Біздің жаңалықтарымызды 3W.42.kz сайтынан табаласыздар. Сіздермен бірге болған Жадыра Жандарбек қызы, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Жүргізушілерге киім ұсынған Купер бутигі.